Мангыстауский областной историко-краеведческий музей основан в 1975 году. В его фондах насчитывается более 57 тысяч предметов и около 4 тысяч экспонатов, выставлены в залах экспозиции. Это археологические, палеонтологические, геологические коллекции, гербарии местной флоры, документы исторических личностей, предметы быта, орудия труда коренного населения края и первых переселенцев, оригинальные изделия мангыстауских ювелиров и предметы убранства юрты. Нас интересует древняя история Мангыстау. Ну, золотого человека у нас на Мангышлаке пока не находили, но мы все-таки находили захоронения, где вот были обнаружены все-таки такие золотые пластины, которыми украшалась одежда. Ну, одно из последних исследований, вот это Алтын Казган, культово-погребальный комплекс, он датируется вот временем великого переселения народа, где-то 5 веком до нашей эры. Здесь были обнаружены вот тоже седло, украшенное вот такими вот пластиной серебряной с изображением кабана. То есть здесь вот пластины, золоченые пластины конской сбруи, пояса. Вот. И также этот комплекс, он только изучается. Есть, в общем-то, различные предположения пока строятся, и, в общем-то, наш известный археолог Андрей Адестафьев, в общем-то, относит данное захоронение культово-погребальный комплекс именно к эпохе гуннов. И уникальность данного памятника в том, что все-таки это движение, великое переселение народов было все-таки более севернее. Вот где Волга, где Урал, по этому коридору из Азии в Европу. Но значит, все-таки это великое переселение народов затронуло и Мангышлак. Ну, здесь показан вот казахский воин, вооружение казахского воина, без кару, то есть вот пять видов вооружения. Это вот копье, булава, сабля, лук со стрелами. Вот. Такой... И боевой топор. Эффектный вид, да? Устрашающий. И в этой обособленности секрет уникальности края, ставшего музеем под открытым небом и землей, обетованной для искателей духовных сокровищ. Мангыстаудың жерінде тарихи орындар өте көп деп саналады. Сол тарихи орындардың ішіндегі бүкіл тек қана Мангыстау емес, бүкіл Қазақстанға белгілі үлкен тарихи орынның біреуі Шешемата. Шешематаның басқа әулиелердің қандай ерекшелігі бар деген заңды сұрақтар тоқтайды. Бұл біріншіден осы Шешемата әулиесінде бүкіл Маңғыстаудың жеріне белгілі атақты батырлар, билер, ел бастаған абыздар осында жерленген. Жалпы былай қараған уақытында Шешемата Маңғыстау жеріндегі белгілі адамдардың жерленген үлкен бір пантеоны сияқты. Бұл бірінші жағынан қараған уақытта. Екінші жағынан қараған уақытында Маңғыстау жеріндегі архитектуралық ескерткіштерге мән беріп қарайтын болсақ, Маңғыстау жеріндегі ескерткіштердің өзіне тән стилі, өзіне тән жасалу ерекшеліктері бар. Осы тарихи ескерткіштердің ең үздік туындылары осы Шешемата жерінде кездескен. А еще, несмотря на влияние различных культур, в Мангыстауском регионе сохранилось народное прикладное искусство в том виде, в котором оно существовало сотни лет. О чем свидетельствует уникальный экспонат – юрта со всем внутренним убранством, выполненная в соответствии с древними традициями. С гордостью об этом уникальном экспонате рассказала нам главная рукодельница края и директор областного музея Тамара Жумалиева. Мне кезетін ағаш сықырлауға. Мынау сықырлауық кезейдің ағаш сықырлауы жарма есек жағына қарай ашылады. Және осы кезейгі кіретін есек кезейдің табалдырынан басталады. Табалдырық ең қасиеті. Бұл табалдырықтан аттап ішке кіргенде, жаңадан келген қонақтың табалдырықтан аттап келуі, немесе жас келіннің табалдырықтан аттауы, осының бәрі бір көз алдына керемет. Ал кезейдің іштен көресіңіз маңдайшасы, бұл қасиетін ондай. Қараңызшы, мына кезейгі керемет тәжібар ханда, немесе сол сияқты сәукелесі бар сұлу қыз да, дулығасы бар батыр да, ол кезейден еңкейіп кіреді. Ал бұл кезейге кірейік, сіздерді кезейге шақырамын. Осы кезейдің, осындай болып жасалған кезейлердің қазір Маңғыстауда жақсы, біраз
үйлер сақталған. Бірақ та осы кезелердің бүгінгі күнге дейін жетіп тұрған кезелер ары қарай сақтап қалу бүгінгі ұрпақ үшін өте үлкен маңызды мәселе. Сондықтан да Қазақстан ратификациялаған ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұраларын сақтау жөніндегі комиссияның, ұлттық комиссияның құрамына, мүше комитеттің құрамына мүше қылып болғаннан кейін осы Маңғыстаудың кезелерін дәстүрлі кезелерінің жасаудың дәстүрлі білімдері мен дағдылары дейтін тақырыппен ЮНЕСКО-ның тізіміне енгізу үшін біз осы кезелердің барлық тұтастай құрылысын, тұтастай кезеуге қажетті нәрсенің бәрін біз сол ЮНЕСКО-ның талабына сай материалдарын ғылыми зерттеп жібердік. Соның нәтижесінде 2012 жылы басталған жұмысымыздың 3 жылдық жұмысының нәтижесінде 2014 жылы ЮНЕСКО-ның адамзаттың материалдық емес мәдени мұралары тізіміне Маңғыстаудың, яғни қазақтың кезеуінің жасалу дағдылары мен шеберліктері енгізілді. Яғни ол жерде келген репрезентативный списокті регионның атын сұраған, ал бұл қай аймақтан ұсынылды дегенде Маңғыстау айтылды. Олай болса Маңғыстаудың кезеуін біз негізге алып соны ұсындық. Юрта не просто жилище. Это материальный сакральный символ казахов, символ космоса и единства Вселенной, символ продолжения рода. Символичен и шанырак, крест в круге, знак вечного движения солнца, эволюции, жизни. Тамара Жумалиева может бесконечно рассказывать об убранстве кочевого жилища, ведь в каждом предмете не только отражение быта казахов, мировоззрение целого народа закодировано в простых, практичных, но при этом исполненных вековой мудрости вещах. Ер тұрман, ер адамдардың немесе сол атабзелеріне сақталған жер, мына оң жақтағы менің босаға. Мына аймақ босаға деп аталады. Мына жерде қаралы алаша жайылып жатыр. Бұл қаралы алаша жайылған жерді осы үйдің босағасы деп атайды. Осы бір өңірде босағада айталық аяқ киімдер қалады. Мынау жерде оң жақта ыдыс аяқтар тұратын немесе сол сияқты келі-келсап самаурын тұратын жер. Мынау қыста май мен етті сақтайтын қарын бүйендер, шайсандық, торсық немесе мынау жақсы кебеже. Бұл кебеженің ішіне барлық үйдің тамақтарын қоятын, қасық шанышқы приборларын қоятын да мынадай нелері бар.